Көпірді қайта құру, аулаларды абаттандыру және үй құрылысы. Аймақ басшысы аталған мақсаттарға бөлінген мемлекетті қаржының қалай игеріліп жатқандығын тексерді. Бүгінде қаланың шетіндегі өтпе жолда біраз шаруа тындырылған. Құрылысшылар мұнда бетон құю жұмыстарын бір жақ етуде. Көпірдің бір жолаға 42 айының соңында ашылады деп жоспарланған. Айту керек, ағымдағы айдың соңында бұл жерден жаяу жүргіншілердің қатынауы да тоқтау салынбақ. Бұл ретте аймақ басшысы қозғалысты жұмысшы кент арқылы үздіксіз жүргізуді тапсырды. Сондай-ақ мұнда Құмар Ақсақаловқа ДСР шағын ауданы арқылы кіретін жолдың жобасы да таныстырылды. Бүгінде Жасөркенде де жұмыс қызу. Мұнда үйлер сырылып тасталуда. Ескі баспаналардың орнын енді заманауи жаңа тұрғын үйлер мен әкімшілік ғимараттар басады деп көзделген. Тапсырыстар жетерлік. Колонны уақытында орындау үшін барынша күш жұмсау керек, деді облыс әкімі Құмар Ақсақалов құрылысшы мердігерлерге. Бұдан бөлек, биыл облыс орталығындағы 100 аулаға асфальт төсеу үшін қалалық бюджеттен қаражат бөлінді. Бүгінде аталған бағыттағы жұмыстар атқарылып та жатыр. Оны өңір жетекшісі байқап, сол маңдағы тұрғындармен тілдесті. Кейін демалыс және мәдениет саябағының жөндеу жұмыстарымен де танысты. Қазір мұнда ескі ағаштар кесіліп, орындықтар жайғастырылуда. Қоқыс жәшіктер де орнатылуда. Бұл ретте аймақ басшысы үлкен және сау ағаштарды кеспеуді тапсырды. Атқарылып жатқан жұмыстардың қадағалау мақсатында біз барлық аудандармен Петропавл қаласындағы осы күндерде өткізіліп жатқан жұмыстарды қарап отырмыз. Биыл біз жол жөндеуге, көгалдандыруға, жарықтандыруға біраз қаражатты бөлген едік, сондықтан барлық жұмыстар сол өз график бойынша жүргізіліп жатқан. Барлық бағытта біз қаражатты былтырғы жылмен салыстырғанда екі есе көп бөліп жатырмыз. Ол экономиканың жағдайына байланысты болып тұр. Экономикамыз елдің экономикасы, облыстың экономикасы өсуде. Сондықтан біздің де мүмкіндіктеріміз болып жатыр. Бұл бейнематериалдың толық нұсқасын тамыздың екісі күнгі жаңалықтар шығарылымынан көре аласыздар.